Бүгін сіздермен қарапайым, бірақ шын мәнінде ерекше өсімдік, сарымсақтың пайдасы туралы болма. Мыңдаған жылдар бойы адамдар оны суық тиюден бастап жүрек ауруларына дейін түрлі дертке қарсы қолданған. Ежелгі Мысырда, Грекияда, ал кейін тіпті соғыс жылдарында да сарымсақ табиғи антибиотик ретінде пайдаланған. Қыстың суығында ағзаны қорғайтын ең сенімді табиғи құрал – сарымсақ. Оның құрамындағы аллицин деген зат бактерияларды, вирустарды және грибоктарды жоя алады. Тіпті сарымсақтың иісінің өзі микробтарды өлтіретіні ғылыми зерттеулерде дәлелденген. Сондықтан суық тигенде не тұмау басталғанда дәріге жүгірмей, тамаққа бір тілім сарымсақ қосып көріңіз. Бұл қарапайым әдет иммунитетті табиғи жолмен нығайтады. Зерттеулер көрсеткендей, сарымсақ қан қысымын төмендетіп, тамырларды бітейтін тромбтардың пайда болуын тежейді. Ол қан айналымын жақсартып, жүрек аурулары мен инсульттің алдын алуға